Достар, бүгін сендермен футбол кезет. Бүгін біз прикол түсіретін боламыз және тағы да прикол. Ендеше кеттік. Балақай, не болды, не жылап отырсың? Мұңайма, жылама. Менің домым жерге түсіп кетті, алып бересің бе? Ағам естісе, мені ұрады. Ай, ағам естісе, мені өлтіріп ұрады. Ей, қорықпа, бала, мен балаларға көмектесіп жүргенмін. Қайсы тобың, қайсы? Әне, анау жерде. Ой, тым тым алыс екен, балақай, ала алмайтын сияқтымын. Топтың қажетті керек емес шығар. Мынау менің ағам, ағам мені ұрады, өтінемін, алып беріңізші, алып беріңізші, жалынамын, алып беріңізші. Әй, бүйтемін онда, алып бермейсің ба? Алып бермесең, онда мә. Балаға көмектес. Балаға көмектеспейсің ба? Адам балаға көмектесу керек. Достар, міне болды, ендеше аямай лайктарын басып кетіңіздер.